6 қазанда өдетін атом электр станциясын салу бойынша референдумға Атырау облысы жастары белсенді атсалыспақ. Орталық референдум комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров Жылой ауданына барып, сайлау учаскелерін аралап жастармен кездесті. Жылой аудандағы нөмірі 195-238-237 сайлау учаскелері орналасыған ғимараттар су тасқынан зардап шеккен. Орталық референдум комиссияның төрағасы Нұрлан Әбдіров маңызды шараға дайындық барысымен танысты. Бүгін 17 учаскенің 17-сінің 14-і олар нақты учаскелер, сонымен қатар 3 учаске зардап шеккен екен судан. 3-үнің 2-і жөндеуден өтіп толық қазір өз жұмысын атқаруға дайын. 1 учаскеде күрделі қазір жөндеу өтіп жатыр. Жылдың аяғына дейін созылады екен. Сол себепті аумақтық сайлау комиссиясы ол учаскені басқа жерге ауыстыруға шешім қабылдапты. Комиссия төрағасы Нұрлан Әбдіров мұнан соң аудан жастарымен кездесіп, референдумның маңыздылығына тоқталды. Жалпы қандай, мысалы, электронды түрде ма, немесе қағаз жүзінде ма, осы жөнінде бүгін үлкен пікірталас болған болатын. Бүгінгі жиын бойынша біз білмегенімізді білдік. Алдағы жиынға референдумға дайын болып баратындай көп нәрсе алдық, материалдар және сайлауға міндетті түрде қатысатын боламыз. Жиында жалпылтығы референдумға қатысты өзге де сұрақтарға жауап берілді. Базаргүл Надырқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау.